22 жастағы Айдар Серікбаевтың соққыға дейінгі суреті. Ал мынау Айдардың соққыға жығылғаннан кейінгі арбаға таңылған фотосы. Семейдегі нөмірі 31-767 әскери бөлімінің қызметкері аяусыз соққыға жыққаннан кейін Айдар осындай күйге түсті дейді туыстары. Ең сорақысы, қолмен істеген ісін мойынмен көтерудің орнына қатыгездік танытқан азамат Павлодар қаласында жұмысын түк болмағандай жалғастырып жатыр. Әділдік таппадық деп шырылдаған жәбірленушінің анасы тым болмаса айыпталушылар ұлының дәрі-дәрмегіне көмектессе екен дейді. Өмірі күрт өзгерген күн Айдардың мәңгі жадында. Сыныптас досы ішіп келген ағам ұрып жатыр деп көмекке шақырған соң ойланбастан тура жүгірген. Ағайындылар арасына араша түскен уақытта басынан екі рет соққы алған Айдар ес-түссіз жерге құлайды. Ол өзіне келгенде екі аптадан бері ауруханада жатқанын білген. Қасым шығарып ата екен бітшіт болған. Жігіп болғанда қазір жоқ, өзіміз стейшнер деп кетті. Стейшнер вот, содан қашып бетонға басып қалған. Бетон ұшына. Соны ойындым, больницадан болды. Екі аптадан кейін комадан шықтым, екі комадан болды. Басындағы сүйегі сынып кеткен Айдарға үш мәрте ота жасылған. Алғашында төсек тартып жатып қалған ол, кейін арбаға отырып қалғанын айтады. Қазір бір қолымен тізесінен төмен жағы қозғалмайды. Ал айыптылар әкесі қайтқан соң, отбасымызды жалғыз өзі асырап отырған ұлымның тым болмағанда ем-домына көмектессе дейді анасы. Соны түк күнәміз жоқ болып деп шықты ғой. Мен айттым, Құдайдан да қорықпай дегенсің дедім. Баласы да отырсың ғой деймін. Сен неге менің Нұрегімнің күнәсі жоқ дейді? Мен айттым, соны мен балам сенің балаңның алдына барып құлай салдым ба? Неге деп айтасыңдар дедім. Қолы тиді ғой, енді ұрды ғой баланы енді. Беретін ақшаларын еміне берсеңдерші енді. Бір адам емес, екі адам дейді ма? Инвалид қой деймін. Ал сау жігітті мүгедек қылды деген азаматқа қатысты іс туралы бас әскери прокуратура ресми хаттан кейін қарастырып жауабын береміз деп отыр. Арна прокуратура жолдаған хат бойынша жауап күтетін болады. Самал Қабышева, Динара Ерболқызы, Аслан Әлпиев, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы, Семей.